Айтпақшы, есіңде ме? Мен алғаш келін болып түскен кезде ше, сен бір 3 жаста едің ғой. Иә. Сол кезде ана жасыл тазик есіңде ма? Сол кезде мен сені өзім шомылдыратын едім ғой. Иә. Сол кезде деймін да, 3 жасар кезінде деймін да, ойлауға білетін қазіргідей болмапты деп ойлап қоямын кейде, ойлап. Неге? Қайта-қайта батпаққа аунай беретін сияқтысың ғой. Қойшы. Қатырасың. Қатырасың. Деше? Ау. Бір деш. Бір. Үстім кір. Қойшы. Ұлан. Ау. Су деш. Су. Сабын. Өтпей қалды ма? Айбай! Жеңше, ыдысын жуа берші, әзілдемей қойшы. Жеңше, өткенде тойдан қайтып бара жатқан кезде көліктің баллоны жарылып қалды ғой, деш. Жарайды. Өткенде тойдан қайтып бара жатқан кезде көліктің дөңгелегі жарылып қалған еді ғой. Қойшы, сосын не қылдыңдар?